құрметті көрермен дәл қазір бізде қонақта тұрсын бәйтенқызы тұтынушылар құқығын қорғау қауымдастығы орын орынбасары қош келдіңіз қошқайырлы таң біз бүгін талқылайтын тақырып ол инсулинге байланған өмір яғни қан диабеті жасырып жасарып барады сол жайында талқылаймыз және де құрметті көрермен бізде whatsapp желісі бар және де бізге тікелей байланыса аласыздар егер сіздер сауалдарыңыз болса біздің маман жауап беруге дайын сонымен қатар осы сұхбат аралығында ө, біз сіздермен тың ақпараттармен бөлісуге дайынбыз иә бүгін тұрсын ханым жүзілік қант диабетімен күрес күні осы енді ұл бір мереке дейтіндей де мереке емес осы тақырып өте өзекті жасарып бара жатыр дейміз біздің тұтынушылардың яғни күнделікті өмірде дүкенге кіргендегі күнделікті тұтынуға алатын тауарларда сатып аларда мән беруіміз керек ең негізгі нәрселерге тоқталы өте өтейік бірнешеуін қазір өзіңіз атап өтіңізші ең бірінші әрине сүт қазақтың бір жақсы сөзі бар ғой ішің ауырса аузыңды тый деп бүгінгі күні мынау н производители а өндірушілер өндірушілер Ө, өте сондай қу болып бара жатыр мысалы анау тауарларын сату үшін олар өтірік ә, анандай қанты жоқ қоспа жоқ деп не болмаса ер, ерекше қардығи, деп жүз та өтірік ол маркетинговый ход қазіргі кезде бүкіл осы біздің еліміздегі бір да бір тауарды табиғи деп айта алмайсың шеттен келген тоуарлар деп айтып отырмын мен а негізі енді елімізде шығып жатыр ғой таза табиғи yeah. жаңа балалармен әңгімелесіп отырсам екі йогуртты көрсеттім біреуі табиғи біреуі ішіп үш, жүрген енді иә жарнамасы мықты иә сонда айтады анау табиғи дәмсіз дейді анау жаңағы күнде жарнамасы мықты дәмді дейді не себептен неге мынанда усилитель вкуса деген бар анау жарнамаға производитель көбінесе жарнамаға көп ақша бөледі ол жарнама ойнайды бұл бір жерде мәселені hmm. шешетін а табиғи таз, табиғи таза табиғи ол ә, енді сондай керемет дәмді болмауы да мүмкін бірақ ол пайдалы түсініп hmm. отырсыз hmm. сол себептен ең бірінші әр тұтынушы өзіне тамақ баласына әсіресе тамақ сатып алардың алдында тағамдарды маркировка деген ұғым бар маркировка деген ұғымды олар енді оны да қазір производители алдап жүр мысалы оның әр мына мысалы мына жатқан заттардың ішінде міндетті түрде химиялық қоспалар өте көп табиғи қарағанда бірақ олар оны жасырады жазбайды мхм мхм не болмаса ә, кішкентай оқылмайтын әріппен жазады көрдіңіз ба сол себептен енді бүгінгі күні өзі ә, ә, әр тұтынушы енді өзі көкірегі ояу көзі ашық болмаса ә, әрине жаңа айтып кеттіңіздер ә, диабет ауруы жақсарып барады деп не yeah. yeah. себептен ол осындай тағамдардан улы тағам бұл бұның негізі мына тағамдардың аты и былай жалпы сөзбен айтқанда промышленный фальсификат дейді промышленный фальсификат дегенің ол мысалы мемлекет рұқсат берген қоспаларды қосуға <гай> бірақ та оның мөлшерін қанша ол мөлшеріне жоғары болып тұр оны үкімет қадағаламайдым <гай> көрдіңіз бе? мінекей сондықтан... құрметті көрермен өздеріңіз тұрсын қанымының өз аузынан естіп жатырсыздар өте көп айла түрі бар олардың ажырата алудың өзі де қазір қарап тұрса өнер сондықтан көзге жылтырап көрінгеннің бәрі пайдалы өте ағзаға жақсы деген сөзді білдірмейді егер де осы тақырып аясында сауалдарыңыз бар болса және жалпы ә, қан диабетінің алғашқы белгілері қандай оның алдын алу жолдары қандай деген сауалдарға біз жарнамадан кейін бірге жауап аламыз сондықтан хабарда болыңыздар оян салмақ тастау үшін біздің тұтынатын айран түрлері қазіргі дүкен сөрелерінде тұрған одан бөлек ә, адамның күнделікті күн ас мәзірінде пайдаланатын оның ішінде печенье басқа да өнімдердің адамның асқазаны қордында, қорыта алмайтындары да бар екен иә мысалы ә. Ә, солардың ә, түрлері нақты қандай ә, және тұрсын ханым бізге студияға келіп тұр қант диабетінің жасаратыны жасарып кеткені жайында біз ә, ә, сөз қозғап тұрмыз ә, айтып беріңізші қандай элементтері бар ә, жаңағы біз айран деп айттық қой арықтау үшін ішетін Ә, жаңандай диетаға отырған адамдар соны айран жеңіл ғой тез қортылады ғой асқазанға салмақ салмады ғой деп тез де ал негізінде түрлі химикаттарға толы ешқандай пайдасы жоқ ә, және де қандай бір элементті айттыңыз жаңа адамның өт жолынан өтпейді деп пальма майы пальма майы өсімдік май енді жаңағы айран туралы айтып кетсек айран негізі табиғи айран өте пайдалы тағам ғой әрине иә сол себептен пайдасы бар оның бірақ та бүгінгі күні жарнамада өте мықты жарнаманың арқасында өтірік қоспасы көп айранды салмақ түсіреді деп сатып жатыр тұтынушыларға сондықтан жарнамаға мүлде мән бермеу керек микрофлораны қалпына келтіреді деп өтірік айтады өтірі өтірік айтады мынау бүгінгі күні сөйтіп салмақ түсіреді микрофлораны жөндейді деген ол дегеннің таза маркетинговый ход маркетинговый қадам оны мен емес бұны бүкіл әлемдегі сарапшылар айтып жатыр уже дәлелденген мынау ешқандай айран қоспасы қосылған ең кемінде бір он екі қоспасы бар мына айранның иә ол қандай пайда әкеледі зияннан басқасы неге десең бұның ішінде ана дәмдеуші, анау жидек жоқ Ол орнына бояу ароматизатор ароматизатор оның ішінде оның ішінде глутамат натрий баған айтып кеттім әр тағамды қай, қай тағамға қосасың соның соның дәмін құнарланып жібе, құн, құранда, құра, құнарландырып жібереді со жей бергің келеді, жейбергін келеді. Yani, сол себептен енді а, мен арымын мен ә, салмақ түремін деп ішуге ол мүлде қате ол бір екі жаң айтып кеттіңіздер тағы да мына мысалы ә, печенье кәмпит дейді балмұздақ дейді әр тағамға бүгінгі күні өсімдік май өте қауіпті өсімдік майы бар пальма майы деген Үхи. пальма майы өте қауіпті ол не себептен ол ішке қыр, кіргенде ө, мен емес оны сарапшылар зерттеген ол ртуть сияқты иә ол нетпейді жүре береді іште зияны өте көріпті. бір жерге барып тірелсе сол жерге жиналады содан қылтамақ неше түрлі жаман ауру содан болады қорытылмайды сөздің қысқасы жаңағы пальма май дегенмен пальмовый май дегеннің ол өте арзан мынау ә, производитель мына тағамдардың енді бәрі енді ә, қымбаттап жатыр ғой иә yeah. иә yeah, сондықтан бұның тағамды бұл сатып ә, бағасын кішкене болса да пайда көру үшін өте ә, төмен сапасы төмен ә, сондай палиы май сияқты сондай нелерден ә, құралдардан ә, заттарды жасап <coughs> шығарып жатыр пальм the... мынаның нақты жазылған мұн, мысалы мында нақты жазылған мында завуалированно жазылған мында деді пальмоый май дейді мына мысалы производитель <coughs> мынау айтады өсімдік май дейді <coughs> өсімдік май дегенде оның ішінде болмай это сөзсіз енді осындай химикаттарға толы тауарларды тұтынуымыздан ә, салдары ол диабетке шалдығу қант диабеті ә, енді ә, жалпы осы қант диабетінің алғашқы белгілері ә, енді білуімізше сіз өзіңізде иә қант диабетіне шалдыққансыз осы аурумен күрес алдын алу қазіргі ә, бізді көріп отырған көрерменге өзіңіздің жеке тәжірибеңізге сүйене отырып айтар кеңесіңізді естісек иә енді бұл науқас бүкіл әлемде бүкіл әлем бойынша он пайыз адам ауырады екен Үхым. бүкіл әлем бойынша он пайыз ол өте үлкен жоғары айтып отырмын ғой ол бірден жаңа айтып кеттім қазақтың бір жаңа дана сөзі бар ішің ә, ауырса аузың ти деп осы тамақтың зиян келіп отырған енді ол бір екі біздің елде жаңағы диабет науқасы ә, жасарып барады дейді жеті сегіз жастағы балалар ауырады ол дегенің мынау жаңағы кішкентай балаларға беретін тағамдардың үхі. химиялық қоспалары көп болғаннан үхі. неге десеңіздер ө, баланың енді несі табиғаты тез қабылдайды қандай пайдалы болсын зиян болсын сол себептен мынау көбінесе балалардың ішетіні мынау газдалған сусын су үхі. ең қауіптісі сол не себептен оның ешқандай мынау бояуы да анау глютамат натрий шетте қалады да қант анау бір кішкентай мынау бутылкада он қасық он қасық қант бар екен ал көріңіз енді он алты қасық қант қант үйге өзі қанттың өзі жалпы өзі аты ақ убийца дейді ғой белый убийца дейді сол so, so, сол себептен мысалы қантты құрамында өте көп тағамдар одан кейін мен бүгінгі күні айтып, айтып кетейін дегенім өкінішке орай ә, осы біздің елді басқа елді алмай ақ біздің елде осы кішкентай балалар ә, көп науқастанады көп ауырады мемлекет көп ақша бөледі болашақ қалай болатыны әлі белгісіз бұған кінәлі қана үкімет не себептен мысалы ресей елінде бір қоғам бар потреб надзор деген надзор деген сөзімен бір мемлекеттік орган бар ол деген қадағалайды басынан аяғына дейін осы бағыттағы қадағалауды күшейту керек дейсіз ғой қысқасы мемлекеттік орган керек Үм. Mm -hmm. заңдарды күшейту керек mm -hmm. мынау промышленный yeah. фальсифицированный товар дейміз ғой бұның yeah. бәрін бізге әкеліп отқан орыс емес қытай емес өз кәсіпкерлеріміз mm -hmm. сол себептен осындай товарларды тава, әкеп, сірерге қойып mm -hmm. сатып жатқан кәсіпкерлерге деген жауапкершілік өте жоғары болу керек иә yeah, біздің де негізгі бүгінгі осы сұхбатты ө, құра отырудағы миссиямыз құрметті көрермен ол ө, сізге кеңес беру тавар тұтынуда қырағы болу ә, талапты болу. кеңес беріп кетейін мысалы yeah. тавар магазинге бардыңыз сүрелерге yeah. иә көргенде анау алайын деп атқан тағамның құрамында ә, қоспасы аз мөлшері аз және сақтау мерзімі қысқа болса ол көбінесе пайдалы табиғи болып шығады Үм. неге десеңіз пай, ә, табиғи таза ол табиғи таза тағамдар олар тез бүлінеді оның сақтау мерзімі өте қысқа болады одан кейін құрамы мысалы бір зат қарайсыз екі мысалы печенье жатсын біреуінде қоспасы енді ең, ең көп болса бес алты біреуінде он жеті он сегіз он жеті он дегенді алмау керек оның қоспалары hmm. өте химиялық қоспалары өте көп түсінікті тұрсын ханым біз сізге көп алғыс айтамыз келгеніңізге бір шама қазіргі құрметті көрермен қазір, қазір бізді ести отырып расымен де ойланатын жағдай екенін түсініп ә, тауарды таңдарда барынша табиғиын таңдауына ә, біз қандай да бір сеп болғанымызға сеп болдық деп үміттенеміз күніңіз сәтті болсын дейміз